Қырғызстан халқының 0,5% вирус жұқтырып, ел билігі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен бірігіп есепке енбегендерді анықтауға кірісті. Бұл елде вирус жұқтырғандар саны 31 мыңнан асты. 1249 адам қайтыс болған. Айта кетейік, күні кеше елдің денсаулық сақтау министрлігі коронавирус жұққан, бірақ ресми статистикаға енбей қалған адамдар санын анықтауға кіріскенін мәлімдеді. Ал Өзбекстанда карантин жеңілдеген соң коронавирус жұқтырғандар саны күрт өсті. Азаматтар өзін-өзі оқшаулауды ұмытып, салдарынан індет кең тарап кетті. Эпидахуалы нашар елдерден күн сайын мыңдаған өзбекстандық үйлеріне оралуда. Бұл да кері әсерін тигізіп отыр. Көрші елде тамыздың біріне дейін карантин тәртібі қайта күшейді. Беларусияда коронавирус жұқтырғандар 67 мыңнан асты. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз орталығының хабарлауынша, COVID-19 ресми анықталғандар қатары соңғы тәулікте 156-ға жеткен. Індет басталғалы Беларусияда 530 науқас вирустың құрбаны болды.